Бастақпарат арнаның эфирінде жаңалықтар, армысыздар, студиядан Нөрбек Жәлел. Елбасы тапсырмасымен Қазақстан Республикасы премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев Ақтөбе облысында жұмыс сапармен болды. Үкімет басшысы облыс орталығымен бірқатар аудандарды аралап, өңірде президенттің 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер жолдауымен 5 әлеуметтік бастамасында айтылған тапсырмалардың жүзеге асу қарқынымен танысты. Ақтөбеде үкімет басшысы облыстың активімен және бизнес өкілдерімен жүздесіп, жобалық басқаруды іске асыру және экономиканың одан әрі дамыту жолдарын сөз етті. Бұл орайда өңірдің әкімі Бердібек Сапарбаев Ақтөбе облысының негізгі 8 және қосымша 4 бағытты жобалық басқару жүйелері туралы баяндады. Жобалық басқару аясында қолға алынған шаралар нәтижесінде өңір экономикасының өсімі 5,5%-ді құраған. Үкімет басшысы жұмыс сапары барысында Мұғалжар ауданындағы жаңа жол мұнай-газ өңдеу кешені жұмысымен танысты. Бейнеу, Базой, Шымкент құбыры арқылы оңтүстік аймаққа жеткізілетін көгілдір отын дәл осы жерде шығарылады. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасында айтылған тапсырмаларды жүзеге асыруға бірден-бірі мұрындық болушы мекеме. Сондай-ақ Қожасай кен орнындағы газ дайындау кешені мен Мұғалжар ауданындағы Тау-кен байыту комбинаты құрылысы да таныстырылды. Облыс орталығында Бақытжан Сағынтаев мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы бойынша жүргізіліп жатқан құрылыс нысандарымен танысты. Ал энергия тиімділігі орталығында премьер-министрге цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асу қарқыны көрсетілді. Үкімет басшысы мұнай жабдықтары зауытында да болып қайтты. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізі бойында орналасқан шағын және орта бизнес өкілдерінің жұмысымен танысты. Мемлекеттік индустриалды-инновациялық даму бағдарламасының жүзеге асу қарқынына да баға берді. Өңірде бұл бағдарлама аясында құны 76 миллиард теңге болатын 15 жоба қолға алынған. Ел премьері мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында салынған бірқатар әлеуметтік нысандарда да болып қайтты. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24. Шығыс Қазақстанда цифрландыру жүйесі әр тарапты дамып келеді. Өңірге жұмыс сапарымен келген мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев осылай деді. Облыс және аудан әкімдерімен өткен жиында электронды үкімет, цифрландыру саясаты және мемлекеттік қызмет сапасын жоғарылатуға байланысты мәселелер қозғалды. Аймаққа цифрландыру саясатын енгізуде медицина саласы, әлеуметтік орындар мен халыққа қызмет көрсету орталықтарында ілгерілеу бар. Мәселен, ауруханаларда цифрлық сауаттылық орындары мен тегін дәрі-дәрмек алатындар үшін электронды дәріхана жұмыс істеп тұр. Агенттік төрағасы, елбасы бекіткен бұл бағдарлама бүкіл мемлекеттік қызмет құрылымын жетілдіреді дейді. Планируем с 19-го года повысить всем. Цифрландыру бойынша бұл облыста үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Әсіресе әлеуметтік денсаулық сақтау салаларында аталған жүйе сауатты түрде енгізіліп жатқанына көзім жетті. Жалпы цифрлы Қазақстан бағдарламасы экономика өсіміне ықпал етіп, мемлекеттік қызмет құрылымын барынша оңтайландыруға әсерін тигізеді. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында алдағы 3 жылда 7000-ға жуық тегін IT сыныптар ашылады. Ал 15 жастан асқан жеткіншектерге ірі хаб құрылымдары негізінде 20-ға жуық IT орталығы қызмет көрсетеді. Мақсат ауқымды бағдарламаны халық арасында түсіндіріп қана қоймай, қолға алынған нақты жобалардың негізінде азаматтарға жеткізу. Кезең-кезеңмен ашылатын мұндай сыныптар халықтың компьютерлік сауаттылығын арттыруы тиіс. Ол үшін жергілікті атқарушы органдар IT сыныптарының жүйелі жұмысын қамтамасыз ету керек. Бүгін Республикалық Нұр Отан партиясының хатшысы Тамара Дүйсенова Алматыға арнайы келіп, бағдарлама аясында іске қосылған жобалардың жай-күйімен танысты. Оқушылар сарайында ашылған IT сыныптарды аралап, білімгерлермен жүздесті. Жаңа технологиямен жабдықталған сыныптар оқушыларға тегін. Мұнда жасөспірімдер робот техникасын құрастыруды, түрлі модельді бағдарламалар жасауды үйренеді. Тамара Дүйсенованың айтуынша, Республикалық Нұр Отан партиясы осындай үлгідегі 1000 компьютерлік сыныпты жабдықтауды жоспарлап отыр. Бұл класстарда біріншіден балаларға программирование дейміз ғой, жаңа цифрландыру бағдарламаларының жаңалықтары, екінші жаңа көрсетті робототехника, онан кейін 3D моделирование, 3D моделированиенің негіздерін бермекшіміз. Біздің мақсатымыз балалардың бәрі ертең осы мектепте оқып шыққаннан кейін мына информациялық ақпараттық кеңістікте өздерін еркін ұстауға мүмкіндігі болатын болсын. Қазавтоөнеркәсіп автокөлік саласындағы кәсіпорындар одағы бірінші жартыжылдықты қорытындылап,
жаңа жеңіл көліктер сатылымының өскендігі туралы хабарлады. Жыл басынан бері 26 мыңға жуық көлік сатылып, өткен жылғы көрсеткіштен 37,8% жоғарылады. Қазақстандықтар жаңа темір тұлпар алу үшін жалпы 214 миллиард 300 миллион теңге жұмсаған. Өсім көрсеткіші 43%-ке тең. Мәселен, өткен айда 5 мыңнан астам көлік сатылған. Осылайша нарық көлемі былтырғы кезеңмен салыстырғанда 50%-ке өсіп, 49 миллиард 100 миллион теңгеге жетті. Өткізілген көліктердің шамамен 53%-ы, яғни 13752 техника импорт үлесін құрап отыр. Сатып алушылардың 47%-ы, яғни 12 мыңнан астам азамат отандық өнімді таңдаған. Олар көбіне Алматы, Астана, Атырау, Ақтау, Қостанай, Қарағанды, Шымкент, Орал, Өскемен және Павлодар қалаларының тұрғындары. Сот жүйесі прокурорларды естімейді. Заңсыз үкім шығарылады. Осының салдарынан жүздеген адам тағдыр тәлкегіне ұшырайды. Директор осылай дейді. Жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов бүгін судья, қорғаушы прокурорларды жинап, әрқайсының пікірін тыңдады. Таяқтың ұшы бәріне де дейді. Сот жүйесінің жарты жылдық жұмысы қорытындыланған отырыс жөнінде Мәншік Мақсұтқызы тарқатсын. Судья, қорғаушы мен прокурор әдетте сот залында ғана кездеседі. Бұл үштіктің пікірлерінің тоғыспауы заңдылық. Бүгінде солай болды. Алайда бұл сот залы емес, жартжылдық жұмысты қорытындылайтын отырыс. Бәрінің айтары бар. Судьялар жұмысымыз бастан асады десе, прокурорлар сот бізді естімейді дейді. Ал қорғаушылар судьяның түсінік пайымы өзгермейінше жүйенің жұмысы алға баспайтынын айтты. Судья заңға бағынса, анау басшысына бармаса, басшысынан сұрамаса, қандай шешімді мен шығарам. Сонда сот жүйесі біздің көшеді. Адамнан ба, санадан ба, айтеуір жарты жылда сотталып кеткен 12 адам қайта ақталып шыққан. Прокурорлардың кассациялық шағымына нәтижесінде 700 үкім түзетіліпті. Халық әділеттілікті жылдап күтеді дейді прокурорлар. Біз арнайы заңдылық атты жүйені іске қостық. Бұл жоғарғы сотпен бірге жасалған жоба. Жүйеге сот үкімі енгізіледі. Және осы жүйе бұл үкімнің қаншалықты заңды екенін, ондағы қателіктерді шығарып береді. Алайда біз әлі де кассациялық наразылық беруге мәжбүрміз. Шығарылған үкімдердің 70% түзетіледі. Жоғарғы сот төрағасының айтуынша, жұмыс сапасына жұмыстың көптігі әсер етеді. Кейбір мемлекеттік органдардың міндеттері сотқа жүктелген. Бүгіннен бері судьялардың жұмысы екесе артқан. 5 жылда жұмыс көлемі екесе артқан. Бұған дейін судьялар 1 миллион 400 мың іс қараса, енді 2 миллион 700 мың іс қарайды. Бұл жақсы емес. Қалай біз осыдан кейін сапа талап етеміз? Алматы мен Астана қалаларындағы судьялар бір жұмыс күні 15-20 шешім шығарамыз деп жаларман болады. Биыл бұл көрсеткіш тағы 30% артқан. 4 сағатқа созылған кеңесте модернизациялау бағытында қолға алынған жобалардың жай-жапсары айтылды. Үлгілі сот, түнгі сот, электронды сот отырысы мұның барлығы әзірге пилотты жобалар. Алайда нәтижесі оң, сондықтан жалғасын табады. Жиынды қорытындылаған жоғарғы сот төрағасы судьялардың арқалаған жүгі жеңіл емес, дегенмен жауапкершіліктің жүгі одан да ауыр екенін еске салды. Жұмыс сапасын арнайы жүйе анықтайды, ал ағат тыққа жол берген судьялардың есімі ашық айтылмақ. Мәншүк Мақсұтқызы, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астанадан. Ақтөбе облыстық мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметінің бөлім жетекшісі міндетін атқарған Берікқали Мерей пара алды деген күдікпен ұсталды. Бүгін ол соттың санкциясымен 2 айға қамауға алынды. Күдіктіге сот алды тергеу ісін тоқтату үшін газ компаниясының басшысы Есеновтен 1 миллион 700 миллион теңге пара алды деген айып тағылып отыр. Мемлекеттік айыпталушының айтуынша, күдікті 2016-2018 жылдар аралығында күйдірілген газды заңсыз шығару ісі бойынша Есеновтен бірнеше рет жауап алған. Жемқорлық ісі бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. 2018 жылдың 11 шілде күні кешкі сағат 17:43-те облыстық мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметінің бөлім жетекшісінің міндетін атқарған Мерей
1 700 000 теңге параны алып жатқан жерінде ұсталды. Күдіктіні жемқорлыққа қарсы күрес қызметі қылмыс үстінде ұстады. Атырау мұнай өңдеу зауытында болған апатты жағдайдың себебін экологтар анықтауға кірісті. Естеріңізге сала кетейік, кеше жергілікті уақыт бойынша күндізгі сағат 3-тің шамасында мұнайды терең өңдеуге арналған кешеннің жұмысынан ақау шықты. Салдарынан ауаға зиянды қалдықтар тараған. Ақау азот өндіретін K6802 Атлас Капко қондырғысында орын алған. Қоршаған ортаға келген залал мен оқыс оқиғаны құзырлы органдар тексеруге кірісті. Қазір қайта жарақтандырылып жатқан зауыт базасында мұнайды терең өңдеуге арналған 12 технологиялық қондырғының 9-ында сынақ жұмыстары жүргізіліп жатыр. Атырау мұнай өңдеу зауытында 3-ші фазаны қосу жұмыстары қазіргі таңда жұмыстары жүргізіліп жатыр. Каталитикалық крекингті қосу барысындағы артық газды ауаға шығару фактісі бар. Ол бойынша біздің қазір экологиялық департамент тарапынан тексеру жұмыстары басталды. Дүйсенбіден бастап тексеріс болады. Оның жұмыс күні нәтижесінде тексеріс қорытындысымен сіздерді таныстырамыз. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Жапониядағы су тасқыны мен сел құрбандарының саны 204-ке жетті. Тағы 60-тан астам тұрғын жоғалғандардың қатарында. Апат аймағында 73 мыңға жуық қауіпсіздік қызметкері, полиция мен өрт сөндірушілер жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек құтқару жұмыстарына 80-ге тарта тікұшақ тартылған. Жергілікті биліктің хабарлауынша апаттан кейін ауданда індет таралып, тұрғындар су тапшылығына ұшырауы мүмкін. Сондай-ақ құтқару іздестіру жұмыстары біразға созылады, дейді мамандар. Айта кетейік, Жапонияның оңтүстік, батыс және орталық аудандарында өткен аптадан бастап жауын толастамай тұр. Нәтижесінде елдің бірнеше қаласы су астында қалды. Әсіресе Хиросима, Гифу, Эйхиме, Киото және Окаяма шаһарлары қатты зардап шекті. Билік өкілдерінің есебі бойынша 200 мыңнан аса тұрғын сусыз, жарықсыз отыр. Пәкістанда сайлау алды митинг кезінде жарылыс болып 4 адам қаза тапты, 31-і жарақат алған. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлап жатыр. Оқиға елдің батысында орналасқан Хайбер Пахтунхва провинциясындағы Банну қаласында болды. Митинг парламент сайлауына қатысатын үміткерді қолдау мақсатында ұйымдастырылған. Жарылғыш болса, шара өткен жерден 50 метр қашықта іске қосылған. Қазір оқиға орнында 40 полиция жұмыс істеп жатыр. Зардап шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілді. Римде туристер Бенито Муссолини жасырынған жертөле ашылды. Жаңа технологиялардың арқасында келушілер диктатор отырған орынды ғана емес, жалпы бомбалау сәттерінде өз көздерімен көре алады. Муссолини бұл бункерді 1940 жылы танымал Торлония вилласы өзінің резиденциясы болған кезде жасаған. Сөйтіп, жүзім шарабына арналған жертөлені желдету жүйесімен телефон байланысы бар жасырын панаға айналдырды. Дегенмен құрылыс жұмысы аяқталған соң Муссолини оның қауіпсіз екендігіне күмәнданып, басқа бункер салуға кіріскен. Бұл жолы дәл өз үйінің астын таңдайды. Диктатор тірі кезінде өзі соққан бірде-бір бункерді қолданып үлгермеген. Америкалық одақтастарының алғашқы бомбалауынан кейін 43 жасында тұтқынға түсті. Дегенмен Муссолини соққан жертөле бір жылда 51 әуе шабуылын көрген талай бейбіт тұрғынды ажалдан алып қалды. Ғимаратты қайта жаңарту идеясын музейдің жаңа басшылығы ұсынды. Келушілер үшін бомбалау үдерісін көруге мүмкіндік беретін арнайы эффектілерді қолдану да солардың бастамасы. Туристер үшін кезінде осы жертөледе адамдардың бастан өткендерін сезіну таңғаларлық эмоция тудырып жатыр. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Соңғы 10 жылда мемлекеттік бюджет есебінен дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етілген науқастардың саны 15%-ке артты. Бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, осы уақыт ішінде тұрғындарды тегін препараттармен қамтамасыз ету үшін бөлінген қаржы 6,4 есе көбейген. Сондай-ақ, министр биылдан бастап амбулаториялық дәрілерді сатып алудың орталықтандырылғанын жеткізді. Ал препараттарды онлайн сатуды жолға қоюдың нәтижесінде 23 миллиард теңге үнемделген. Ең үлкен мәселе ол біздің
хроникалық ауыратын ауырлар көп жағдайда тізімге кірмеген, сонымен соларға тегін дәрі-дәрмекпен жоспарламаған. Ал екінші мәселе жергілікті деңгейдеген көп жылдан қажетті қаржыландыру көлемі болмағаннан кейін көп жағдайда көп азаматтарға дәрі-дәрмек жетпеген. Сонымен биылғы жылдан бастап біз осы мәселелерді шешу іс-шараларды енгізілуде. Елімізде бала жүрегінің қалқаншасына алғаш рет операция жасалды. Отандық хирургтер мұндай күрделі істі бұрын соңды атқарып көрмеген. 5 жасар балдырғанды емдеген Астанадағы ұлттық ғылыми медицина орталығының мамандары операцияны сәтті аяқтады. Енді дәрігерлер бұл әдісті кеңінен қолданамыз деп отыр. Әріптесім Назерке Абдырахманқызы сабақтайды. Жүрегі сыр беріп тыныс алуы қиындаған Бибі Фатиманың қазір жүзі жадыраңқы. Қиын сәтте немересінің жанынан табылып, тілеуін тілеген әжесінің де көңілі тыныш. Бұл осыдан бірер күн бұрын жасалған күрделі операцияның жемісі. Негізі мұндай ем-дом елімізде 2 жылдан бері қолданылып келеді, бірақ 5 жастағы балдырғанға жасалған емес. Бұл балаға біздер кішкентай кезінде білген жоқпыз. 2017-нің май айында білдік жаңа. ВПС деп берген. Содан біз жүрдік, Қызылордаға барып, диагностикаға көрініп жүрдік. Содан кейін жаңағы осы кеше июнь айында Қызылорда облысының кардиологтары денсаулық пойызы келіп тексерген. Сол кезде бірден бізді осы Астана қаласына квота салып барып, сіз емделу керек, бала болмайды балаға деп. Сонымен де жедел түрде келдік. Әзірге сәбилердің жүрек қалқаншасына операцияны орталықтың 2 дәрігері ғана жасай білет. Олар жыл басынан бері 20-дан астам баланы осындай әдіспен емдеп шықты. Сондай тәжірибелі маманның бірі Шухрат Марасулов. 20 жылдан астам еңбек өтілі бар маман талай жанға өмір сыйлады. В основном велись они консервативно, ожидали более старшего возраста. Негізінен мұндай операциялар елімізде ересектердің жүрек қалқаншасына жасалады. Біз бұл әдісті осыдан 2 жыл бұрын үйреніп балаларға қолдандық. Енді міне кішкентай балдырғандарды емдеп жатырмыз. Тәжірибеміз көңілімізден шықты. Дәрігердің айтуынша, ересек адамға операция жасаған кезде жасанды жүрек қалқаншасын қоюға мүмкіндік бар. Ал балаға арналған қалқанша ешбір елде шығарылмайды. Сондықтан мұндай операцияны екінің бірі жасай бермейді. Айтпақшы мамандар бұл әдісті литвалық әріптестерінен үйренген. Енді бар білгенің қарамағындағы қызметкерлеріне көрсетіп жүр. Әзірге сәтсіз өткен операция болмапты. Бастысы енді шетел асудың қажеті жоқ. Өйткені елімізде квота арқылы тегін жасатуға мүмкіндік бар. Ал сыртта оның құны 20 мың доллардан асады. Назерке Абдырахманқызы, Ербол Дайыров, хабар 24, Астанадан. Елімізде жәрдемақының жаңа түрі енгізілді. Бұл қаражат кәмелет жасынан асқан бірінші топтағы мүгедектердің қамқоршыларына төленеді. Мемлекет тарапынан мұндай көмекті 14 мыңнан астам отбасы алады деп көзделіп отыр. Бұған дейін бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандар 18 жасқа толған соң олардың ата-аналарына төленетін жәрдемақы тоқтатылатын. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Астана тұрғыны Нағима Жұмабектің ұлы Ержан бірінші топтағы мүгедек. Жасы 28-де. Анасы баламды бағып қағуға шамамы жеткенімен күтіміне қаражат керек. Мемлекеттің осындай жандарға қамқорлық жасағаны өте құптарлық істейді. Егер оның өзінің денсаулығы жақсы болып, жұмыс істеп, сол қаражатты өзі тапса, одан артық бақыт болмас еді. Бірақ мүгедек болған соң үйде отыр. Оған күндіз-түні күтім керек. Қараусыз қалдыруға болмайды. Аспаз болып, түнгі ауысымда істеймін. Күндіз мен түнде әкесі қарайды. Былтыр пәтер алдық. Енді жәрдемақы тағайындалып жатыр. Осының бәрі елбасының жанашырлығы деп білеміз. Жәрдемақының бұл түрі 18 жастан асқан бірінші топтағы мүгедектерге күтім жасайтын адамдарға төленеді. Оның көлемі ең төменгі күнкөріс деңгейінің 1/100 мөлшеріне тең, немесе 29699 теңге. Жәрдемақы өмір бойына тағайындалады. Тек кәмелетке толмағандар, жүйке ауруы мен наркологиялық диспансерде тіркеуде тұрғандар қамқоршы бола алмайды. Бір жанұяда 2 мүгедек жан болса, бірінші топта мүгедекті бағып отқан әр адамға төленеді. Егер де отбасында 2 және одан көп бірінші топтағы бала жастан мүгедек тұратын болған жағдайда, бұл жәрдемақы әр қайсысына төленеді.
ал егерде бір мүгедек жанды бірнеше адам бағып отырған болса, онда тек қана бір адамға төленеді. Жәрдемақының бұл түрін шамамен еліміз бойынша 14 мыңнан астам отбасы алады. Айта кетейік, қамқоршыларды жылына 2 мәрте ауыстыруға рұқсат бар. Сондай-ақ олар бірге немесе жақын маңда тұруға міндетті. Қарлығаш Қайыпбекова, Ерзат Сайтхан, Әділғазы Төлеміс, хабар 24, Астана. Бүгін ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері төл мерекелерін атап өтіп жатыр. Кәсіби мейрамның құрметіне ведомстволық ту көтеріліп, комитет төрағасы Кәрім Мәсімов ардагерлермен жеке құрамды құттықтады. Бұл күн біздер үшін отанға адал қызметтің тамаша дәстүрін, қызметкерлер буының берік байланысын білдіреді. Жанқиярлық, батылдық пен намыстың белгісі болып саналады, деді орган басшысы. Сонымен қатар, салтанат барысында үздік қызметкерлер мемлекеттік және ведомстволық наградалармен марапатталды. Іс-шара мерекелік концертпен аяқталды. Беларусьтің Витебск қаласындағы жұлдыздар алаңында қазақтың бір туар әншісі Роза Рымбаеваның жұлдызы пайда болды. Бұған дейін бұл алаңға Алла Пугачева, Владимир Мулявин, София Ротару сияқты атақты әншілердің есімдері жазылған. Сонымен қатар Роза Рымбаева Славян базары халықаралық ән байқауының ашылуында Беларусь президенті Александр Лукашенко Роза Рымбаеваға арнайы марапат табыс етті. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Славян базары халықаралық ән байқауы биылда сән салтанатымен басталды. Фестивальдің ашылу кешінде сахнаға еліміздің маңдайалды өнер өкілдері шықты. Айтулы шараның шымылдығы түрлігенге дейін амфитеатр алдындағы жұлдыздар алаңында еліміздің халық артисі Роза Рымбаеваның есімімен жұлдыз жағылды. Роза Қуанышқызының бұл байқаудағы орны ерекше. Тек қазақтың емес, посткеңестік кеңістік елдерінің мәдениетіне қосқан елеулі еңбегі еленіп, жұлдызы жанған Роза Қуанышқызы бұл құрметті аса толқумен қабылдағанын айтады. Жалпы, бұл аллеяда осы кезге дейін Алла Пугачева, Александр Пахмутовтың да есімдері берілген жұлдыз жағылған. Бұл мен үшін өнеріме берілген жоғары баға және қазақтың мәдениетіне деген құрмет. Беларусь пен Қазақстан бір-біріне жақын дос ел. Себебі біздерді жалғап тұрған түрлі байланыстар бар. Соның бірегейі Славян базары фестивалі. Жерлесіміздің есімі берілген жылды жағылған соң Славян базары фестивалі де басталды. Көрермендер әнмен сусындап, кіл мықтылардың өнеріне куә болды. Жылына Витебск ерекше күйге бөлінеді. Себебі халықаралық байқау тек адамдарды емес, қаланы да жадырата түседі. Бұл халықтардың мейрамы. Байқау сайын танымал эстрада жұлдыздарының қатары толыға түседі. Славян базары Таисия Павали, Руслана, Тоше Праески, Петр Ельфимов, Димаш Құдайберген сияқты таланттарды елге танытты. Биыл өнер додасына Қазақстан атынан әміре қатысады. Полуфинал я пою песню «Құстар әні» Нұрғиса Тілендиева. Жартылай финалда мен «Құстар әнін» айтамын. Байқаудың екінші күнде Раймонд Паулстың музыкасына жазылған әнді орындаймын. Үшінші күні Моцарт мюзиклінен рок-опера ұсынамын. Халықаралық шарада өнер көрсету үлкен жауапкершілік, әсіресе қазақ халқының алдында жауапкершілігі зор. Бірақ мен барлық жағынан дайымын. Лайықты деңгейде өнер көрсетемін деп ойлаймын. Әміренің қарсыластары да осал емес. Олардың бір қатары халықаралық фестивальдердің жеңімпазы. Айта кетейік, ән байқауына қатысатын елдердің қатары да арта түсті. Оған алғаш рет Египет пен Гвинеядан өкілдер келді. Славян базарының бас жүлдесін 21 мемлекеттің әншілері сарапқа салады. Нәтижесі 3 күннен соң белгілі болмақ. Бірлік Берікұлы, Дмитрий Лукша, хабар 24, Беларусьтен. Елорданы 20 жылдық мерейтойымен құттықтауға Жамбыл облысынан 200-ге жуық өнерпаз келді. Олар облыстың мәдениет күндері аясында Астана тұрғындарына арнап мерекелік бағдарлама ұсынды. Шара барысында бірнеше ән мен күйдің тұсауы кесілді. Сондай ақ қонақтардың назарына сахналанған көрініс ұсынылды. Программамыздың барлығы осы өңірімізден шыққан композиторлардың әндері, негізгі Астанаға арналған көбісі әндердің. Жас әншілеріміз бар, жас композиторларымыздың әндерін, шығармаларын насихаттау барысында тек қана өзіміздің осы өнер ұжымдарының концерт өткізеді. Ардақ телекөрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде қайта жүздескенше.